Жан болған соң бауырмалда жайдары, ынтымақтың анамыз ұйытқысы қайнары, 65 жасқа жетіп тұрған жан ана, бұл әулеттің асыл қазынасы. Ер баланың белесі сүндет той, барша қауым мұсылманға міндет қой. Сүндеттеліп бал бұл жанған бүлдіршін, Мұхаммедтей пайғамбарға үмбет қой. Құрметті ағайын туыс құда жекжат, нағашы бауырлар, әпке жезделер, қарындас күйеу балалар, дос жаран, әріптестер мен көршілер. Сіздерді аяулы несібелі анамыздың 65 жас мерейтойымен, ұлдарымыз Сабыржан мен Ақтілектің сүндет тойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2023 жылдың 14 қазан күні сағат 18:00-де басталады. Мекен жайымыз Бозарық айналма жолының қасында Бәйдібек би көшесіндегі Ұлытау тойханасы. Той иелері Аманжол Айсұлу. Келіңіздер, қуанышымыздың қадірлі де қадірменді қонағы болыңыздар.